Бір сауалдар келіп түсіп жатыр. Жалпы Аллаға, пайғамбарға, дінге тіл тигізген адам дүниеден өтсе, жаназа шығарылады ма деген секілді сауалдар бар. Енді қараңыздар, оның өзінің мұсылман екеніне күмән болып тұр ғой ол жаңағы. А Құранға тіл тигізген адам Құранды мойындамай тұр. Ал хадиске тигізген адам пайғамбардың хадисін мойындамай тұр. Аллаға, Алла дейміз. Ол жаратушы бір егеміз. Арабтар оны Алла дейді, біз оны тәңір дейміз. Парсылар оны Құдай дейді. Оған тіл тигізген адам енді оған қалай жаназа шығарылады? Оған жаназа шығарылмайды. Оған дәстүрлер де не, оған Құран оқылмайды. Оған 7-сі 40-сы жылының берудің керегі де жоқ оны жаңағы. Оны мұсылмандардың зияратына да жерлеп болмайды ғой оны енді. Енді әлбетте енді Аллах Тағала мейірімді ғой. Тауба қылып қателеспей тұрған, жақ сүрінбей тұрған, тұяқ жоқ демекші, біреулердің айдаулары менен түсіп қалған болса, міне тауба есігі ашық қой, тауба қылса, кәлем айтса, кешегі атеизм дәуірінде де біреулер біліп білмей жаңағы не қалды ғой. Сондай бір жағдайда тауба қылған болса, әлбетте күнәні кешіре тұрған бұл Аллах Тағала. Біз Алланың өзі кешірем деп тұрса, біз не қыламыз? Ондай адамға біз тек қана қызмет қыламыз. Мешіттеріміз ашық. А бірақ сол қалпында кетіп қалса, ол сақтасын, оның жағдайы өте қиын. Әл-Маруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.